Баршаңызға сәлем, сіздермен Үрбіш. Бүгін кез келген булочканың қамырын қалай дұрыс илейміз, сол туралы көрсететін боламын. Мен бұл қамырдан бүгін рогалики жасадым. Ал сіздер кез келген булочканың түрін жасай аласыздар. Бұл қамырдан жұмсақ сондай үлпілдек болып шығады. Міндетті түрде сіздерге соңына дейін көруге кеңес беремін. Булочканың қамыры үшін жылы сүт және жылы су қажет. Кез келген сүтке иленген қамыр дәмдірек болып шығады. Енді тұз, құмшекер және құрғақ ашытқыны салып араластырып аламыз. Тұз, құмшекер еруі қажет. Одан кейін үстіне бір жұмыртқа қосып, тағы да кішкене араластырып жіберіңіз. Енді бұл жерде ондай алдын ала електен өткізіп алғанын міндетті түрде өткізу қажет. Сонда жақсы көтеріледі және арасында майда түйіршіктер, іртіктер болмайды. Енді бастапқы кезде кішкене көбіректеу саламыз онда және бірденнен қолмен емес, әуелі осындай қасықтың көлемімен жақсылап араластырып алыңыз. Сонда қолыңыз қамыр болмай ыңғайсыздық тудырмайды. Міне қазір қоймалшын болып тұр ғой, біз араластырып жатырмыз. Енді осы кезде сұйық майдың 3-тен 1 бөлігін құйып аламыз. Және де ары қарай жақсылап араластырып илей береміз. Маған көптеген хаттар келіп жатады, булочкамның қамыры қатты болып қалды деп. Сіз мына көрсетілген мөлшерден артық салып жіберуіңіз мүмкін, немесе жаңағыдай ұнды бастапқы кезде қосатын кезде көп қосып жіберіп, илеу барысында тағы да қосымша ұндар қоса бересіз да. Сол кезде сізде қамыр қатты болады. Енді міне қамырымыз кішкене қолға икем келгеннен кейін қалған жарты бөлігін құйып, енді қолымызбен жақсылап илеп бастаймыз. Сұйық майды осылай арасында құю себебіміз осы иленуге өте жақсы қолай туғызады. Қатты қолға жабыса бермейді. Оның үстіне біз құмшекер қостық қой. Құмшекер қосылған қамыр оны жаңағыдай қолға жабысқыш келеді. Соның икемін жақсарту үшін сұйық майды қосамыз. Арасында осылай қосып тұру керек және тез иленеді қамыр. Енді мен илеп жатқан ыдысым бұл Tupperware компаниясының европалық ыдысы, арнайы нан ашытуға арналған. Қарасаңыздар, артық жаңағы ұндарды барлығын сырғытып алуға болады. Артық май жабыспайды және жақсы тез көтеріледі. Қамырыңыз 1 сағатқа жетпей жарты 40 минуттарда тез көтеріледі. Егер де сізге де қажет болса, төменде сілтемесін тастап қойдым. Тапсырыс беріп өзіңізге алуыңызға болады. Кез келген қалаға жеткізеді. Міне енді соңғы майымызды құйып алдық. Енді осы май қамырға толықтай сіңу үшін қолымызбен жақсылап мыжғылап, саусақтарымызды кіргізіп, солай жақсылап илеп алуымыз қажет. Қамыр илеудің соңғы этабы майы сыртқа қатты білініп тұр ғой. Енді артық қалған ұндарымызды жақсылап сеуіп алып, 1-2 басып жібереміз. Егер де сізде асхана тарасы болса, тіпті жақсы, болмай қалған жағдайда 1 кесе суға 1,5 кесе ұн қосылады. Солай көз мөлшерінде өлшеп аласыз. Міне қамырымыз көріп тұрғандарыңыздай жұмсақ, енді көтерілуге қоямыз. Толықтай бетін жауып қойып қойсаңыздар болды. Тіпті бұл ыдысты сыртынан орап, неше түрлі көрпелермен олай істеудің қажет жоқ. Жай ғана қойып қойсаңыздар болды. Жылы жерде қажет етпейді. Міне қамырымыз көтеріліп шықты, тіпті қақпағынан атып жіберген. Сондай керемет болып тұр. Кішкене ұнды сеуіп жіберіп, қамырды өзімізге керегінше шетінен алып қолдана береміз. Бұл қамырды мысалға осы ыдысқа салып, 1 күнге қойып жаңағыдай бетін жауып қойып, тоңазытқышқа сақтай бересіздер. Келесі күн алып, кез келген пицца немесе басқа да булочка жасауға қолдана бересіздер. Енді мен бұл жерде рогалики дайындап жатырмын. Сіздер кез келген булочка дайындай аласыздар. Сондай-ақ пиццаның қамырына бауырсақ, шелпек жасай берулеріңізге де болады. Рогалики ең оңай булочка деп айтсам болады, себебі қамырды дөңгелек етіп жайып аласыз да, пышақтың көмегімен осы видеодағыдай етіп, 3 бұрышты етіп, әрқайсысын кесіп шығамыз. Бұның әртүрлі формаға келтіріп, жаңағыдай әрқайсысын жеке-жеке жайып отырудың қажет жоқ. Оңай, тез-тез жасай бересіздер. Осы видеодағыдай орап шығамыз барлығын енді. Және алдын ала табамызға пергамент қағазын төсеп қоюды ұмытпаңыздар. Айтпақшыдай, мынау орайдың басына кез келген тосап немесе вареный сгущенка қойсаңыздар болады, ол кезде тіпті дәмдірек болып шығады.
міне енді барлығын түйіп болғаннан кейін тағы да 10-15 минутқа бетін жауып қойыңыз. Әдемі болып осылай көтеріліп қалады. Одан кейін бір жұмыртқаны шағып жіберіңіз де бетіне осылай сүрлеп жағып шығыңыз. Енді менде жаңағы арасына қоятын ешқандай начинка болмады ғой. Сол себепті әрқайсының бетіне құмшекерден аздап сеуіп шықтым. 180 градуста 20-25 минутта пісіріп аласыз. Міне біздің булочкаларымыз пісіп шықты. Мен 2-3 күн сайын осылай тәтті тоқаштың неше түрін жасаймын. Жолдасыма таңғы асқа да берем, жұмысына да беріп жіберем. Кешке келгеннен кейін шаймен тағы да ішіп аламыз. Бүгінгі сіздерге арналған булочканың қамырын илеу жайлы тақырып ұнады деген ойдамын. Видео ұнаған болса, сіздерге пайдалы болса, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Құрбыларыңызбен, достарыңызбен бөлісе жүріңіз. Каналға тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз, сонда келесі видеомнан қалт қалмайсыз. Сіздермен бірге болған Үрбіш Әмірқызы, келесі видеода кездескенше.